Жыл басында біздің облысымыздың әкімі Ибрадибек Машбекұлы Сапарбаев тапсырма берген еді. Біздің Қазақстан Республикасының құрамына кіретін жалғыз Астана, Алматы қалаларында емес, біздің өңірімізде де ойындарын өткізуін қарастыру бойынша. Сол қарастыру бойынша біз көп деген жұмыстар жүргізілді, атқарылды. Біздің футбол федерациясымен жұмыс жүргізілді. Соның нәтижесінде 6 қазан және 11 қазан күндерінде біздің өңірімізде, қаламызда Қобыланды Батыр атындағы стадионымызда осы Евро 2017 кезеңіндегі ойындар өткізіледі. Бірінші 6 қазан күні Англия командасымен, екіншісі Норвегия құрама командаларымен өткізіледі. Керекті дайындықтар бәрі жүргізілуде. 100% қазір дайын деп айтуымызға болады. Қонақтарымыздың жататын жерлері, орналасатын жерлері, орталық стадионның дайындығы бәрі 100% деп айтуымызға болады. Тағы да сұрақ федерация президенті, яғни бұл Қожабанов Мырзаның берген уәдесінен кейін іске асып отырған шара ма? Уәде болғанда да қайтекте уәдесімен, бірақ әрбір матчты өткізу үшін өзінің талаптары болады әрбір стадионға. Бізде енді республикамызда өздеріңіз көріп отырсыздар, Алматы мен Астана қаласында көбіне өткізіледі. Тағы бірақ рет ондай бір ойын болды. Жаңағы 2007 жылы, жаңа айтып кеткендей, Грузия және Ақтөбе, Қазақстан қаласы, Ақтөбе қаласында. Одан кейін мұндай президент болған жоқ. Міне, екінші рет Қазақстан тарихында екі қаладан басқа, міне, үшінші қала біздің қаламызда осындай ойындар өткізілу жоспарланып отыр. Өйткені федерация жағынан үлкен талаптар қойылды. Ол талаптардың бәрін біз орындадық. Жөндеу жұмыстары болсын, басқа да жұмыстары болсын, бәрі орындалып, міне, осындай жаңағы құқығымызға ие болып отырмыз. Осындай біздің жаңағы құрама команданы қарсы алуға. Жалпы жастар құрамаларынан бөлек ересектер арасында құрамаларға дайын ба? Оны да ол жағынан да жұмыстар жүргізілуде. Тағы бір талаптар да болды. Оның бәрін орындадық. Бірақ енді оның соңғы жаңағы айтатын дайындығы емес, айтатын ол біздің бір федерация. Оны да күтудеміз.